Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы массивтер. Тақырып жоспары массивтер, массивтерді жариялау, бір өлшемді массив құру. Массивтер. Яғни массив бұл ортақ атауы бар және жадыда орналасқан бірдей типтегі элементтер тобы, оның ерекшеліктері, барлық элементтердің типі бірдей, бүкіл массивтің бір атауы бар, барлық элементтер бір-бірінің жадына орналасады. Сонымен қатар мынадай да анықтама беріп өтсек болады. Массив дегеніміз ол бір атаумен белгіленіп біріктірілген бір текті элементтер жиыны. Жиынға кіретін айнымалыларды массивтің элементтері дейді. Олардың саны сипаттау бөлімінде анықталады да программаның орындалу барысында өзгермейді. Жиын элементтерінің типі файлдан басқа кез келген бүтін нақты символдық жолдық жиындық тағы басқа тип бола алады. Жиын тұтасымен бір атпен аталады, ал элементтерінің реті индекс арқылы көрсетіледі. Яғни мына слайдта жиынның параметрлері берілген, яғни ол негізінен типтен және көлемнен тұрады. Типі сандық, логикалық, символдық болуы мүмкін, ал көлемі ол жиындардың әрбір өлшемдегі элементтерінің саны. Java-да массивтер бұл басқа әдістерді құруға және беруге болатын объекттер. Java-да массивтерді құру және пайдалану процесін үш негізгі кезеңге бөлуге болады. Яғни массивті жариялау немесе қабырлау деп атаймыз. Массив элементтеріне жады бөлу, массив элементтерін инициализациялау, яғни массив элементтерін толық мәндермен толтыру. Жиынды сипаттау кезінде міндетті түрде оның элементтері санын көрсету керек. Сол арқылы компилятор компьютер жадынан оған керекті орын бөледі. Бұл онша ыңғайлы емес, өйткені жиындағы элементтер саны есепке байланысты өзгеріп отыруы мүмкін. Енді массивтерді жариялау. Массивтерді жариялаған кезде мынадай синтаксисті пайдаланамыз. Типі, онан кейін квадрат жақша және массив атауы. Мұндағы тип массив элементтерінің түрі, ал атау әріптен басталатын бірегей идентификатор. Осылайша кез келген түрдегі массивтерді біздер жариялай аламыз. Яғни int бірінші мысалымыз ол int, яғни my first array-дің элементтері типі бүтін, an array of longs, бұл массивтің типі long, an array of doubles, яғни бұл массивтің элементтерінің типі double, an array of booleans, яғни бұл массив элементтерінің типі boolean, an array of chars, яғни бұл массив элементтерінің типі char типті, an array of string, яғни бұл типті массивтің элементтерінің типі string болып табылады. Массив типін хабарлау үшін квадрат жақшалар қолданылады. Мысалға int month day. Яғни осы типтегіде хабарлауды біздер пайдалана аламыз. Алдыңғы слайдтағы да дұрыс болады. Мына мысалдағы келтіріп отырған хабарлау да дұрыс болып саналады. Month day айнымалысы хабарланған жол берілген, типі int типті бүтін санды массив. Массив үшін жады резервін алу үшін арнайы new операторы қолданылады. Төмендегі мысалда month day массивіне new операторының көмегімен 12 бүтін санды анықтау үшін жады бөлінеді. Яғни біздер бастапқыда массивті хабарлап аламыз да, онан кейін сол массивтің элементтеріне жадыдан new операторының көмегімен орын бөлеміз. Яғни массивті анықтау. Массив аты, жаңа алдыңғы слайдта айтып өткендей, онан кейін new тип элемент квадрат жақшаның ішінде элементтер саны көрсетіледі. Жарияланған массив аты үшін new сөзінің көмегімен жадыдан орын бөлеміз. Яғни мында да мысалдар келтіруімізге болады. First array new int 15 элементтен тұратын, яғни жадыдан new first array-ге біздер орын бөліп отырмыз. N бүтін сан
беске тең. NRF doubles-ға тағы да орын бөліп отырмыз. Оның типі нақты сан. Сондай-ақ массивтің атын жариялауға және оған жадыны бір жолға сақтауға да болады. Яғни мына мысалда көріп отырғаныңыздай, массивті хабарлаумен қатар оған біздер бірден жадыдан орын бөліп отырмыз. Яғни қайсысы ыңғайлы, бастапқыда массивті хабарлап алып, сосын барып оған жадыдан орын бөлуге болады. Немесе мына соңғы мысалымыздағыдай, бірден массивті де атап өтіп жатырмыз және жадыдан да орын бөлініп тұр. Енді массивті хабарлауға мысалдар. Мына жерде кэш массивы не жадыдан бүтін сандық орын бөлініп отыр. Оның үшінші элементі 5-ге тең және 5-ші элементі 7-ге тең. Яғни мына жерде тағы да бастапқы мәндерді тағайындаумен де жасауымызға болады. Ол кезде бірден массивті бізде сипаттап, оның мәндерін фигуралық жақшаның ішіне алып, сипаттап кеттік. Яғни барлық сандық типтер нөлдермен инициализацияланған булен файлсы, қалған түрлері нөл деп есептелінеді. Яғни массив элементтерін біздер қашанда нөлден бастап есептеу тағайындалған. Массивтерді қолдану. Массив үшін жадыды жарияланғаннан және бөлгеннен кейін оны инициализациялау керек, яғни толтыру керек. Басқаша айтқанда оны мәндермен толтыру керек. Массивті инициализациялау қосымша талап болып табылады, өйткені жад бөлінген кезде әдепті инициализация орын алады. Бұл массив элементтеріне массив жарияланған кезде қолданылатын мәліметтер түріне сәйкес мәндер тағайындалады. Мысалы, бүтін сандар үшін ол 0 болып саналады. Массивтерді қолдану элементтердің инициализациялау Java синтаксисіне төмендегідей болады. Яғни my var 0-ші элементке 10.24, my var 1-ші элементке 17.24, немесе цикл операторының көмегімен де бұны жазып кетсек те болады, инициализациялауымызға болады. Мында шарт параметрлі цикл операторлы, яғни 0-ден бастап 40-қа дейінгі сандар алынған. My var i, яғни i-ді 10-ға бөлгендегіден шыққан нәтижемен осы my var массивін толтырады. Массивтерді қолдану. Массивке фигуралық жақшаларды бөлгіш ретінде пайдаланып та мәндер беруімізге болады. Мысалы, float my var 4 элементтен тұратын массив, яғни оның элементтерін теңдік таңбасы арқылы бірден меншіктеп кетуімізге болады. Немесе int my array, бұнда екінші екі өлшемді массив, 3:3, онда келесі сипаттай аламыз. Бірінің ішіне бірі іштестірілген фигуралық жақшаға алып жазуымызға болады. Бұл жағдайда сіз массивтің өлшемін көрсетпеуіңіз мүмкін, өйткені оны компилятор автоматты түрде анықтайды. Яғни мына жерде міне int my r деген массивті көрсеткен уақытымызда біздер оның элементтер санын көрсетпейде жазып отырмыз. Бірден мәндерін меншіктеген уақытта оны автоматты түрде компилятор өзі анықтайды. Массивтерді толтыру. Яғни массивтерді толтыру үшін бастапқыда біз массивті сипаттап, оған жадыдан орын бөлеміз және цикл операторын арқылы оның массивтерінің элементтерін толтырып жатырмыз. Клавиатурадан енгізілген сандар арқылы массивтерді толтыруға да болады. Ол үшін біздер сканер операторын пайдаланамыз. Бұны біздер айнымалыларды енгізу кезде де пайдаланған болатынбыз. Яғни біздер клавиатурадан N айнымалысын енгізетін боламыз. Әрі қарай массивті енгізу, цикл операторы ашылған және R I массивіне осы элементтермен толықтыру деген
хабарламаны жазып отырмыз. Енді массив элементтерін шығаруға келетін болсақ, бұнда біздер өзімізге белгілі System Outprint операторын пайдаланамыз. Java элементтерін ұзындығын алу үшін Array Length, немесе Length операторын пайдалансақ болады. Массивтің соңғы элементін алу үшін былайша жазуымызға болады. Яғни массив элементінің ұзындығынан бір элементті алып тастаймыз. Және массивті кездесу сандармен толтыру үшін мына алгоритмді пайдалансақ болады. Randomize операторын пайдаланып, яғни массивтерді кездейсоқ сандармен толықтыру мүмкіндігіне ие боламыз. Сонымен бүгінгі дәріс сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта қарастырылған сұрақтарымыз, яғни массивтерді хабарлау, оның элементтерін баспаға шығару, енгізу, оны кездейсоқ сандармен толтыру, яғни массив элементтерін инициализациялау сұрақтарын қарастырдық. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақтарда да осы массив тақырыбын жалғастыратын боламыз. Java-да массив элементтермен жұмыс жасау үшін бірқатар операторлар бар. Оның және де бір ерекшелігі, үш өлшемді массивті пайдалану мүмкіндігі бар.